Ал KCL ұялы байланыс операторына 252 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Өйткені ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополияларды қорғау және бәсекелестікті реттеу жөніндегі комитетінің анықтауынша, KCL операторы 2013 жылдың наурызы мен 2014 жылдың желтоқсан аралығында Қазақтелеком желісі бойынша жүргізілетін халықаралық трафиктерді шектеп келген. Осыған сай компанияға әкімшілік құқық бұзушылық кодекс бойынша монополиялық қызметті жүзеге асырудан түскен табыстың 5% мөлшерінде айыппұл салынды. Бүгінде оның 252 миллион теңгесі толықтай өндірілді.